Бүгін Алматыда ерекше көрме өтті. Зағип және көрі қабілеті нашар оқушылар ермек саздан түрлі мүсіндерді жасап, жұртшылық назарын асынды. Олар мұражай қорындағы қыштан жасалған туындыларды сипап, ұстап, саусақтарындағы сезу қабілеті құдіретімен көшірмесін дайындапты. Қолға сезілетін бейнелер деп аталатын көрмені алматылық тілшіміз Жазира Бегалы тамашалап қайтты. Алматыдағы Айгүл Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында танымал мүсіншілер мен зағип және нашар көретін балалардың еңбектері қатар қойылған. Кейбірі өзі жасаған туындыны сипап қана сезеді. Рамазан Сейсен бүгін қуанышты. Ол қыштан қашалған шопан бейнесін ермексазды илеп, ширатып, ерекше ықласпен жасағанын айтады. Бірінші аяқ жағынан бастап, үстіге қарай көтердім. Өстіп, көтеріп, қолдарын, мұна қолыны, сосы басшақтарын да жұртыған. Әдемілеу де бөлейін, мұнты асайын, әдемі болмаса да маған ұнады, өзіме. Жас өнерпаздың арманы болашақта суретші болу. Әйгілі мүсіншілер мен суретшілерді жанары сөнген және нашар көретін жас өспірімдердің саусақ ұшымен сезу қабілетінің ерекшелігі тамсандырған. Зағип деп айтқан келмейді, ол сөзді қолданғында келмейді. Мүмкіндіктер шектеулі ғана. Балалардың қолының ұшында көзі бар деп ойлаймын. Көз, бірнеше көздері бар. Сол көзді дамытса, олардан үлкен-үлкен үміт күтуге болады. 9-16 жастағы 27-шек мұражай қорындағы мүсіндерді өздері таңдап, кәсіби суретшілердің көмегімен ермексаздан көшірмесін жасаған. Қолға сезілетін бейнелер жобасы аясында әлі талай жас мүсіншінің туындысы дүниеге келеді деген үміт бар. Жазира Бегалы, Дмитрий Попов, 7 News, Алматыдан.